Мен сізден бүгінгі біздің тақырыбымыз кескін сүйіп бағдарламасының мүмкіндіктері. Айскрин сүйіп бағдарламасы өрпөнте электронды оқу курстарын құрудағы мамандырылған құрал болып табылады. Және де айскрин бағдарламасының көмегімен бірнеше кезеңнен тұратын оқу курстарын жариялай аламыз. Оның ішіндегі PowerPoint-та презентация қорында оқу курсын құру, дыбыстық және бейне сүйемелдеуін құру, интерактивті тесттерді құру, блоктарды құру, қашықтықтан оқыту жүйесіне арналған жарияланымдар. Яғни бұл жерде тек қана презентацияларда интерактивтілік қана емес, сонымен қатар тесттерді, интерактивтік блоктарды деген интерактивті каталогтарды, электронды кітапшаларды, сауалнамаларды жасай аламыз. Айспринг Суит бағдарламасының өнімдері, яғни біз қарастыратынымыз үш өнімі жатады. Ол Айспринг Про, Айспринг Кьюзмейкер және Айспринг Кинетик. Қазіргі кезде басқа да жаңадан шыққан Айспринг Суит бағдарламасының нұсқаулары шыққан. Ол жерде өнімдер көбірек. Енді бізге қажеттісі негізгісі Aspiring Pro, Quizmaker және Kinetic. PowerPoint презентациясының мәліметтер қорында электрондық оқу курсын құру үшін Aspiring бағдарламасы орнатылады. Aspiring-ті жаңағы интернет желісіндегі Aspiring сайтынан, ресми сайтынан жүктеп алуға болады. Ол жерде Aspiring Suite бағдарламасы немесе жаңағы QuizMaker бөлек жүктеп алуға болады. Aspiring бағдарламасының барлық функциялары жеке қосымша бетте қолжетімді. Бұл PowerPoint презентацияларын жылдам оқу құралдарына айналдыруға мүмкіндік береді. Енді бұл курстың негізгісі PowerPoint-та құрылған презентациялар болып табылады. Бұл оқу курстарының форматтарын флеш форматына айналдыру үшін Aspiring бағдарламасы, PowerPoint-тан анимациялар, көшу эффектілері, смарт арт фигуралары және триггер анимациялар мен гиперсілтемелер секілді барлық эффектілерін сақтауын қамтамасыз етеді. Триггер анимацияларды толығымен қамтамасыз ету үшін Aspiring өнімдерінің бірге ерекшелігі болып табылады. Электронды оқу курсының артықшылықтарының бірі мультимедиалық ресурстарды белсенді қолдану мүмкіндігі болып табылады. Aspiring батырманың бір ақ рет шерту арқылы PowerPoint презентациясына мультимедиа объектілерін қосуға мүмкіндік алам. Бұл курстарға электрондық құжаттарды, яғни doc форматындағы PDF, JPEG және көптеген әртүрлі форматтағы файлдарды қоса аламыз. Яғни бұл жерде флеш форматындағы файлдарды қоса аламыз. Тест құрылған QuizMaker форматтарын алуға болады. Яғни кез келген бейне файлдарды қосуға болады. Қосылған файлдарды жарияланған презентацияларды плеерде қарау кезінде де жүктеуге болады. Оқу курстарын жасап болғаннан кейін оларды жариялаймыз. Және жарияланған оқу курстары арнайы плеерлерде көрсетіледі. Плеерлерге логотип, баяндамашы, кім автор туралы ақпараттарды қосуға болады. Енді Aspiring бағдарламасында плеердің 10 түрі ұсынылады. Солардың ішіндегі ең заманауи және ең жақсысы Streamline плеері. Streamline плеерін элементтерін біз өзіміз ретке аламыз. Яғни бұл жерде түрін, стерін, бүйір панелін, тақырып панелін, басқару панелін, хабарламаларды өзіміз ретке аламыз. Яғни бұл не деген сөз? Түрі десек, плеердің түрін өзгерте аламыз. Стері, яғни бұл жерде Aspiring бағдарламасындағы плеердің әрбір элементінің түсін өзгерте аламыз. Бүйір панелі көрсету немесе ондағы элементтерді қосымшаларды көрсету.
тақырып панелі таңдап алсаңыздар, тақырып панеліндегі элементтерді таңдау басқару панелі де біз батырмаларды таңдай аламыз және навигация түрінде таңдай аламыз. Хабарламаларда біз плеердің барлық хабарламалары сұранысқа байланысты өзгертіледі. Яғни өзгертілген хабарламалар тобын жаңа профиль ретінде сақтауға болады. Енді ғаламторға жүктеудегі оқу курсының мазмұнын қорғау енді ешкім қозғамасын десеңіздер, Айспринг бізге қорғаудың төрт нұсқасын ұсынады. Ол құпия сөз, су белгісі, уақыт бойынша шектеу және домен бойынша шектеу. Құпия сөз деген сол курсқа кіре алатын қолданушылар тобын шектеу үшін қолданылады. Яғни бұл жерде пароль дейміз, пароль орната аламыз. Су белгісі орысша водяной знак, яғни су белгісі арқылы презентацияны еркін қарауды шектей аламыз. Уақыт бойынша шектеу, яғни бұл электрондық курсымызды қарау уақытын шектей аламыз. Домен бойынша шектеу, бұл жерде тек белгіленген сайттардан кіретін қолданушылар бізге біздің курстарымызды қарай алады деген сөз. Енді Айспринг бағдарламасында дыбыстық және бейне шемелдерді жазуға немесе импорттауға болады. Сонымен қатар оны слайдтарда презентацияларды анимациялармен синхронизациялауға болады. Яғни бұл жерде үш түрі бар. Шемелдерді жазып сақтау дегеніміз ол курсты бірден курстың шемелдеуін бірден тез жазып алу. Және де бұл жерде курс мазмұны бойынша жаңағы семейлдеуі синхронизациясы жасалады. Семейлдеуді ендіру бұл жерде басқа бағдарламаларда жазылған дыбыстық немесе бейне файлдарды импорттауға болады. Және семейлдеу синхронизациясы бұл жерде редакциялау медиа редакторда жүзеге асырылады. Яғни бір уақыт, мысалы Movie Maker сияқты бағдарламалар сияқты уақыт шкаласында біз слайдтармен солардың дыбыстық немесе бейне жазбаларын синхронизациялаймыз, дауысын реттей аламыз және де сол жазылған клиптерді өзгертіп немесе бір үзінділерін жоя аламыз. Бүгінгі біз қарастыратын бағдарламамыз Айспринг Квизмейкер қосымшасы. Яғни бұл қосымша арқылы біз электронды интерактивті тесттерді жасай аламыз. Яғни бұл жерде Квизмейкер бағдарламасы ең тиімді, қазіргі күнге ең тиімді бағдарламалардың бірі. Бұл жерде тек қана интерактивті тесттер емес, сауалнаманы да қалыптастыруға болады. Айспринг Квизмейкер бағдарламасы бір қатар сұрақ түрлерін енгізу арқылы аралас тесттер құруға мүмкіндік береді. Бұл жерде олардың сұрақтың түрлері 11, оны төменде қарастырамыз. Мультимедиа нысандары, яғни бізге әрбір сұраққа бейне, дыбыс, форма, суреттерді, флеш роликтерді енгізе аламыз. Бұдан басқа мәтін стилі немесе гиперсілтемелерді қосуға болады. Квизмейкерде жасалынатын бағаланатын тест. Тесттің бұл түрі студенттердің жауаптарының дұрыстығын бағалап, олардың тесттен өткен бойынша балл көрсеткіштерін беруге мүмкіндік береді. Яғни бұл жерде тест сұрақтарының бірнеше түрі бар, олар 11. Яғни бұл жерде дұрыс, дұрыс емес, бір нұсқаны таңдау, көп нұсқаны таңдау, жолды енгізу, сәйкестікті табу, реттеу, санды енгізу, бос орындарды толтыру, ұсынылған жауаптар, сөздер қоры және белсенді облыс деген 11 сұрақтың түрлері бар. Яғни бұл жерде дұрыс, дұрыс емес,
Яғни бұл жерде тек қана бір вариантын таңдайды. Дұрыс немесе дұрыс емес. Мысалы, тұжырым берсек, бұл тұжырым дұрыс па, дұрыс емес па? Бір нұсқаны таңдау. Бір нұсқаны таңдаған кезде переключатель арқылы бір ғана нұсқаны таңдай аламыз. Көп нұсқаны таңдау. Яғни бұл жерде жауаптардың бірнешеуін таңдай алу мүмкіндігі бар. Жолды енгізу. Жолды енгізу үшін жаңағы сұрақтың жауабы жауабын енгізу үшін жолға енгіземіз. Яғни мысалы қалып қойған бір сөзді анықтаманы енгізуге болады. Сәйкестік. Бұл кезде жаңағы бұл сұрақтың түрінде сәйкестік пазл сияқты сәйкестік табу керек. Реттеу. Яғни бұл жерде ұсынылған жауаптар дұрыс ретін білу керек. Сандарды енгізу. Яғни бұл жерде дұрыс жауабы сан түрінде болады. Бос орындарды толтыру. Яғни бұл жерде мәтінде егер жолды енгізу сияқты, бос орындар жолды енгізген кезде біз бір жолды ғана енгізе аламыз. Бос орындарды толтыру бұл жерде бірнеше бос орынды сәйкес жаңағы сөздермен толтырамыз. Ұсынылған жауаптар. Яғни бұл жерде ұсынылған тізімдер ішінен дұрыс жауапты таңдай аламыз. Сөздер қоры. Яғни бұл жерде бос орындарды сөздер қорына ұсынылған нұсқалармен толтыру керек. Және белсенді облыс бұл жерде бір сурет беріледі. Суреттегі дұрыс областы көрсету қажет. Келесі біздің күзмейкерде жасалынатын электрондық қосымшаның түрі ол сауалнама. Сауалнама тестінің бұл түрі арқылы оның жауаптарының дұрыстығын бағаламайық, сауалнама немесе сұрақ жауап құрастыруға болады. Яғни бұл жерде белсенді облыс сұрақтарын есепке алмағанда, яғни бағаланатын сұрақ түріне сауалнама сәйкес келеді. Сонымен қатар анкетаның қалыптасу тәртібінде арнайы сұрақтар түрі бар. Яғни бұл жерде лекер шығарасы, дәлелдемеге келісу немесе келіспеу дәрежесін бағалау және эссе. Бұл жерде еркін нысанда жауапты енгізе алады. Яғни бір эссе жазуға болады және де бұларды бағалаған кезде мұғалімнің электрондық почтасына жіберуге болады. Оны баптауларда көруге болады. Келесі Aspiring бағдарламасының мүмкіндіктерінің арқасында электрондық курстарда ақпарат қызықты және ыңғайлы түрде жеткізіледі. Және интерактивті батырмасын басқан кезде интерактивті блоктарға төменде блоктарды енгізуге болады. Олар кітаптар, жиі қойылатын сұрақтар, каталог және уақытша шкала. Оларды біз электрондық құралдарды жасаған кезде, яғни қарастырамыз. Яғни кітаптар мен каталогты жасау жолдарын қарастырамыз.